Павлодарда түгелімен көз жұмған отбасы мүшелері бүгін жерленді. Марқұм келіншек пен оның екі жас баласын ақтық сапарға олардың туыстары мен жора жолдастары шығарып салды. Ал ер азаматтың денесі өзі туып өскен Алтай өлкесіне жіберілді. 49 жастағы Төлеген Әубәкіров ресей азаматы болған екен. Ал Алмагүл Арынғазинаның туыстары әлі өз өздеріне келе алар емес. Тағы бір өкініштісі марқұм жүкті болған екен. Жақындарының бұл қылмысты отағасының жасағанына сенгілері келмей отыр. Өйткен олар тату тәтті өмір сүрген көрінеді. Во вторник они ушли, Төлеген за ней заехал. Сейсенбі күні Төлеген Алмагүлді көлікпен Павлодарская ауылына алып кетті. Сәрсенбі күні қайтып келмеді. Бейсенбі күні де келмегесін уайымдап, телефон соға бастадық. Ешкім тұтқаны көтермеді. Енді өзіміз барып, іздейін деп отыредік, оларды көршілері тауып алыпты ғой. Тәртіп сақшыларының пайымдауынша марқұмдардың денелері үйде бірнеше күн жатып қалуы мүмкін. Пышақталған әйел мен оның екі баласын және асылып қалған ер адамды олар жалдап тұрған үйдің иесі тауып алған еді.